Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, эфирде ақшам алаңы, студияда Үмбет Әлім Емеш. Тегін медициналық кепілдендірілген көмек пакеті дегеніне, құнығымбат оталардың ақысы жасылатын білетін бедіңіз. Тегін емделетін аурулардың тізімі қысқарады деген рас па? Тақырыпты талқылау үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Алматы қаласы бойынша филиал директоры Тілеухан Әбілдаев мырзан шақырып отырмыз. Тілеухан Шілебайұлы, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Жуырда ғана қант диабеті, гепатит сынды аурулар тегін емделетін сырқаттар тізімінен алынып тасталды деген ақпарат шықты да, артынша расталған жоқ. Бірақ оңтайландыру болады деді, осын түсіндіріп берсеңіз. Қазір кепілдендірілген тегін медициналық көмектің құрылымын қайта қарап, оңтайландыру мәселелері денсаулық сақтау саласында осы министрлігіміздің тарапынан бастамасымен қайта қаралуда. Бұл деген, бұл көмектің көлемін біздің республикамызда бөлініп атқан бюджеттік қаржылардың мүмкіндігіне қарай бұны орайластыру. Ал бұл кейбір аурулардың түрлері қысқарып қалды деген сөз, бүгін бұл жұртшылық тарапынан дұрыс түсінбеушіліктен туындап атқан мәселе деп есептеймін. Себебі қант диабеті сияқты басқа да созылмалы кейбір аурулардың түрлері қазіргі денсаулық сақтау саясындағы саясатта біз мына диспансерлік есепте ұстау арқылы ауруларды бақылаудан оларды белсенді динамикалық бақылауға көшіру арқылы бұнда бұл жол арқылы дәрігер мен аурулардың біздің тұрғындарымыздың ортасындағы бақылауды қарым қатынасты жаңа деңгейге көтеру арқылы ертең жолға қою ниетіміз бар. Бұл қандай жол? Бұл әрбір ауру, әрбір тұрғын созылмалы аурулармен, оның ішінде қант диабеті, оның ішінде қан қысымы көтерілетін аурулар, олар бүгінгі таңда өздерінің ұстанымдарын өзгертіп отырып, ұстанымдарын өмірде өзгерте отырып, кейбір спорттың түрімен шұғылдана отырып, өзінің ауруына байланысты ахуалды дәрігердің тағайындауы бойынша күнделікті тексере отырып, мысалы, қан қысымын анықтау, қан құрамындағы глюкозаны, қанттың мөлшерін анықтау, басқа да параметрлерді анықтау арқылы, оларда өзгеріс болған жағдайда дәрігермен ол қабылдауға келмей-ақ, біздің байланыстың жаңа түрлерін бүгінгі, коммуникацияның жаңа түрлерін пайдалану арқылы, мысалы, телефондағы қосымшаларды пайдалану арқылы, мына бүгінгі интернеттік желілердегі байланыстарды пайдалану арқылы дәрігердің несіне, консультациясына, кеңесіне жүгінуге, ол жүгіну арқылы өзінің де уақытын алмай, дәрігердің де уақытын алмай, сол қосымша берген ақыл-кеңестерді орындау арқылы бүгінгі таңда ол ауру, динамикалық бақылауда тұрған ауру, өзінің ауруын ұзақ уақыт асқындырмай, және асқындырмағаннан кейін ол аурудың болашақта мүгедектікке былайша ауысып кетпеуіне мүмкіндік жасайды. Міне, осындай шараларды қолдана отырып, аурулар өздерінің, мысалы, ұзақ уақыт ауруының асқынбауының әсерінен оның өмірінің сапасы да жақсара түседі. Дер кезінде бүгінгі бар байланыстарды қолдана отырып, қосымша кеңестерді ол уақытын жоғалтпай өзінің денсаулығын жақсартуға пайдаланылады. Ал оңтайландырудан не күтуге болады? Бұл халыққа не нәрсе береді бірінші кезекте? Тегін медициналық көмектің көлемін пакетті оңтайландыру негізгі мақсаты бүгін Шынтуайтын айтсақ, тегін медициналық көмектің көлемінде бүгінгі түнде барлық аурулар бар десек, біз қателеспеген болар едік. 3000 ауруға жуық, 3000 медициналық қызметтің түрлері осы тегін медициналық көмектің аясында кепілдендірілген бүгінгі таңда. Бірақ олар қаржымен толық қамтамасыз етілмеген. Бірақ тізімі қысқарып қалады деген ақпарат ол шындыққа жанаспайды. Тізімі қысқарып қалады деген ақпарат, бұл тізімі аурулардың біраз қысқаруы мүмкін. Мәселе, біз қазір міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды толық қанды елімізде ендіруге дайындалып отырмыз. Ертең кепілдендірілген медициналық көмектің көлемі оңтайландырылғаннан кейін, қандай қызметтің түрлерін ертең мемлекет толық қанды өзінің міндетіне алады. Ол бюджеттің
есебінен, мемлекеттік бюджеттің есебінен. Ал қалғанын, мына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру саласының өзінің та қосымша пакеті болады. Онда басқа медициналық қызметтің тізімдері көрсетіледі. Мына ертең осы тұрғыдан келгенде мемлекет өзінің тарапынан мойнына алған жауапкершілігі бойынша сол тізімге енген барлық аурудың түрлерін қандай жағдайларда ол толыққанды оны мемлекеттің есебінен тегін көрсетуге толығынан мүмкіндік аламыз. Ал мемлекеттің есебінен және өздерінің жұмыс берушілерінің есебінен сақтандырылған азаматтар ертең ол жаңағы медициналық сақтандыру қорындағы түскен жарналардың есебінен олар да екі пакеттің де аясында тегін медициналық көмектің түрлерін ала алатын болады. Жалпы тегін медициналық кепілдендірілген көмек пакеті дегеніміз не, оны кімдер қолданады жалпы? Бүгінгі таңдағы жұмыс істеп жатқан заңдардың аясында, оның үстінде халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі заңының аясында бүгінгі таңда біздің Қазақстанда тұрып жатқан өзіміздің қазақстандық азаматтардың барлығы кепілдендірілген медициналық көмектің аясында тегін медициналық көмектің түрлерін ала алады. Оның ішінде биылғы жылдың басынан бастап Қазақстанда мынау ықтияр қаты бар азаматтар, тұрақты Қазақстанда тұруға рұқсат алған азаматтар, олар да Қазақстан азаматының толыққанды азамат болмаса да осы кепілдендірілген медициналық көмектің аясында тегін медициналық көмек алуға мүмкіндік алды. Қымбат оталар осының ішіне кіруі мүмкін бе? Мысалы қазір ақы төлейтін. Бүгінгі таңда тегін медициналық көмектің аясында көмектің барлық түрлері бар. Оның ішінде жоғары технологиялық медициналық көмектің түрлері, өте қымбат тұратын медициналық көмектің түрлері де осы көмектің ішінде. Міне осы көмектің көлемін қаржыландыру бүгін Қазақстанда үлкен қиындықтар туғызуда. Оны атап өтуіміз керек. Жалпы ауруды емдегеннен гөрі алдын ала профилактика шараларын жүргізу қаншалықты тиімділігін көрсетеді? Бұл өте орынды сұрақ. Жалпы дамыған елдерде ғылыми тұжырымдама бүгінде дәлелдеу үстінде, аурудың емдегенше алдын алғанның анағұрлым ол тұрғындар үшінде, мемлекет үшінде оның экономикалық тиімді екендігі бүгін дәлелденген. Мысалы, салауатты өмір салтын ұстанған азаматтар көбінесе кейбір аурудың түрлеріне, оның жүрек қан тамырлы ауруларына мысалы олар аз шалдығады. Міне бұның өзі де бүгінгі таңдағы біздің мемлекеттік бюджетке әрбір семьяның өзінің отбасылық бюджетіне түсетін нелерді төмендеткен болатын еді. Ауыртпашылықтарды. Одан бөлек бүгінгі таңда біздің мемлекеттік бағдарламаның аясында ауруларды дер кезінде ертерек табатын скринингтік программалар бар. Бұл ауруларды асқынбай алғашқы басталып келеатқан сатысында тапқан кезде бұл ауруларды құлан таза емдеп жазудың мүмкіндігі өте зор. Міне бұл кезеңде табылған аурулар ертең мүгедектікке ұшырамайды. Олар дер кезінде құлан сау айығып біздің еліміздің экономикасына өзінің толыққанды үлесін қоса алады. Сондықтан бұл профилактикалық шаралар және дер кезінде ауруларды ертерек анықтау шаралары бүгінгі таңда мен айтқан болар едім, еліміздің азаматтарының денсаулығын дер кезінде түзеуге, оның толыққанды жазылып кетуіне мүмкіндік жасайтын алғы шарттарының бірі деп. Тегін медициналық көмек шеңберінде мемлекеттік тапсырысты орындайтындардың ішінде мемлекеттік емханадан басқа жекеменшік клиникалар да бар. Осылар қалай жүргізеді жаңағы? Қаншалықты тиімді қызмет көрсете алады? Бүгінгі таңда осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры өзінің қызметін бастағанда бұл қаржылық бірыңғай оператордың бүгінгі таңда міндетін атқарып отыр. Былтырғы жылы біздің елімізде осы тегін медициналық көмектің аясында жұмыс жасауға ынталы барлық медициналық ұйымдардың базасы дерек қоры жасалған болатын. Бұған елімізде жұмыс жасап жатқан жеке медициналық ұйымдардың да өкілдері қатысты.
Былтыр жалпы 1600-ден астам медициналық мекемелер осы дерек қорына тіркелді. Соның 43%-дан астамы жекеменшік медициналық мекемелер. Міне, бұл деген жекеменшік медициналық мекемелердің ортасында осы қордың тарапынан тапсырыспен жұмыс істеуге ынталанудың жоғары деңгейде екендігін байқатады. Жалпы жекеменшік медициналық мекемелердің ішінде де бүгінгі таңда заманауи медициналық технологиялармен қамтамасыз етілген және шеберлігі өте жоғары дәрігерлер жұмыс жасайтын мекемелер бүгінгі таңда біртіндеп ұлғайып келе жатыр. Бұл бүгінгі таңда медицина мемлекеттік ауруханаларда емделетін аурулардың тарапынан ауыртпалықты бүгін азайтып, міне халықтың өзінің мекемелерді таңдау, дәрігерлерді таңдау құқығын пайдалануға, қай мекемеде дәрігерлердің жақсы емдегеніне мысалы оларға ақпарат жететін болса, сол мекемені сол жақсы дәрігерді таңдауына мүмкіндік алды. Бүгінгі таңда бұл жеке медицина... Бұл жерге шоғырланып қалмай ма енді ол? Жоқ, бұл жерге шоғырланып қалмайды. Бұл деген Алматы қаласы, Астана қаласы, жалпы басқа облыс орталықтарында да бүгінгі таңда бар. Біз қазіргі ақпаратқа сүйенсек, осы қордың тарапынан тапсырыс алып жатқан жекеменшік мекемелердің үлесі оңтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан облысында, Қарағанды облысында және Алматы, Астана қалаларында басым екендігін байқаймыз. Міне, бұл мекемелер болашақта басқа облыс орталықтарында да өздері дами түседі. Осы қордың тарапынан тапсырыс алып жұмыс істеуге, сапалы жұмыс істеуге, сөйтіп халықтың тарапынан да, қордың тарапынан да дұрыс бағалауға ынталы болады деп біз сенеміз. Денсаулық сақтау саласына бөлінетін қаржы жеткілікті ма? Жаңа басындағы бір жауаптарымда да тоқтап кеткен болатынмын. Денсаулық сақтау саласына бізде Қазақстанда жыл өткен сайын жақсы көңіл бөлініп келатыр. Әйтсе де бізбен деңгейлес экономикалық өсім деңгейлес мемлекеттерде бүгінгі таңда көп мемлекеттерде осы медициналық сақтандыру енгізілген. Бұның негізгі мақсаты бірінші әртүрлі қаржы көздерін, оның ішінде сақтандыру көздерін пайдалана отырып, халықтың денсаулығын жақсартуға, оны нығайтуға тағы да қосымша қаржы тарту. Екінші, мынау өзара жауапкершілікті тұрғындардың тарапынан денсаулығына ұлғайту. Бүгінгі таңда бюджеттің есебінен, мемлекеттің есебінен мемлекет өзі емдеп алады деген психологияны ахуалды халықтың ортасында өзгерту. Себебі бізде халқымыздың еліміздегі денсаулық сақтауын қаржыландыру деңгейі жалпы ішкі өнімнен есептеледі. Халықаралық талдау қорлары біздің Қазақстанда әртүрлі көздерді қосқанда 3.4%-ды құрайды екен ішкі жалпы өнімнің. Ал бізбен деңгейлес кейбір мемлекеттерде бұл әртүрлі көздерін қосқан кезде 6.8%-ды есеге жоғары. Міне, біз сақтандыруды енгізе отырып болашақта, біз тек қана қаржы көздерін көбейтпейміз, қаржының деңгейін көбейтпейміз, мынау қаржы алып отырған әрбір медицинаға талаптардың деңгейін жоғарылатамыз. Медициналық стандарттарды қайтып қаралып жатыр бүгінгі таңда. Сол стандарттардың сақталуын талап етеміз. Аймамай оларды қаржыландырған кезде осы медициналық сақтандыру қорында берген сапаға экспертизасының қорытындысын және халықтың тарапынан түсіп әртүрлі көздерден халықтың қанағаттандыру деңгейінде ескере отырып, бұл медициналық мекемелерге болашақта тапсырыстар берілетін болады. Медициналық сақтандыру қоры бойынша қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қандай деңгейде? Бүгінгі таңда әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының біздің республикамызда барлық өңірлерде, оның ішінде Астана, Алматы қалаларында да филиалдар құрылған. Негізгі атқаратын бүгінгі жұмысымыз қаржылық бірыңғай операторымыз. Бұл деген осы тегін медициналық көмектің көлемін медициналық мекемелердің ортасында тапсырыс беру арқылы, біз конкурс жариялау арқылы
олардың ортасында бәсекелестікті қалыптастыру арқылы бүгін бөліп берудеміз. Бұл комиссияның шешімі арқылы іске асады. Мысалы, республикалық комиссия бар, олар республикалық мекемелерге жоғары медициналық технологияларды бөліп беруге, оқсы республикалық комиссияның шешімімен бөлініп беріледі, шешім қабылданады. Ал өңірлердегі басқа медициналық көмектің түрлері осы өңірдегі, оның ішінде Алматы қаласындағы комиссияның шешімімен қабылданады. Бұл комиссияның құрамында әртүрлі қоғамдық топтың өкілдері бар, оның ішінде қоғамдық мемлекеттік емес ұйымдардың да өкілдері онда қарастырылған. Бұл комиссияның шешімі бүгін халық топтардың өкілдерін қарастырғаннан кейін, ішіне кіргізгеннен кейін ашық жүргізіледі деген мысалы сенім оған болу керек. Нақты қашаннан бастап жүзеге асады деп жоспарлап отырсыздар? Медициналық сақтандыру мәселесі сақтандырылып жатқан азаматтардың есебінен түскен қаржының есебінен қазіргі заңның аясында 2020 жылы толыққанды іске асуға тиіс. Қазір басқа да бүгін денсаулық сақтау саласы тиісті құжаттарға, оның ішінде заңдарға, халық денсаулық және денсаулық сақтау жүйесі туралы заңға өзгерістер дайындауда. Бұл өзгерістер ертең құпталған жағдайда 2019 жылдың басынан да біз осы толыққанды медициналық сақтандыруды Қазақстанға енгізуге мүмкіндік аламыз. Біз осы медициналық сақтандыру енгізу арқылы неден ұтамыз, артықшылықтары не? Артықшылықтары бұл медициналық сақтандыру қоры арқылы біз мынау өзара жауапкершілікті мемлекеттің арасындағы, жұмыс берушінің арасындағы және тұрғындарымыздың арасындағы қалыптастыруға мүмкіндік аламыз. Бұл деген ертең жұмыс берушілер жарна төлегеннен кейін өзінің жұмысшысына, жұмысшы өзінің жалақысынан төлегеннен кейін ертең олар да атқарылып жатқан, беріліп жатқан оларға медициналық қызметтің сапасының жоғары болуына ынталы болады. Олардың тараптарынан талап көбейгеннен кейін ертең ол өз деңгейінде медициналық көмектің сапасының көтерілуіне әсер етеді. Оның үстіне бүгінгі осы медициналық сақтандыру жүйесі арқылы, осы қорлар арқылы, олардың филиалдары арқылы әр ай сайын мониторингтік экспертизалық бақылау жүргізгеннен кейін ғана көрсетілген медициналық қызметтердің сапасына, сонымен халықтан түскен арыз шағымдардың деңгейін ескере отырып, халықтың қанағаттану медициналық көмектің сапасына қанағаттану деңгейін ескере отырып қана қаржыландыру іске асырылатын болады. Және денсаулық сақтау саласындағы стандарттардың талаптары өзгереді. Медициналық мекемелерге аккредитациялау жүргізіледі. Себебі аккредитация алған медициналық мекемелердің олардың балдық бағалары жоғары болып саналады, олардың қаржы алу деңгейі ертең осы енгізілетін жүйенің аясындағы қызмет жасау мүмкіндіктері жоғарылай түседі. Ал өтпегендері ше? Өтпегендері біздің дерек қорымызға кірмеген мекемелер, олар өздерінің деңгейінде басқа ақылы қызмет жасауға, басқа мынау жеке сақтандыру қорларының қызметтерін пайдалануға мүмкіндіктер болады. Бірақ болашақта біздің елімізде осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорында қаржылардың көлемі жыл сайын ұлғая түседі. Олар арқылы қаржыландыру деңгейі жыл сайын жоғарылайды. Сондықтан біртіндеп осы қордан тапсырыс алып жұмыс жасауға болашақта жекеменшік клиникаларда, біздің мемлекеттік клиникаларда мүдделі болады деп біз есептейміз. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры енгізілгеннен кейін ақылы қызмет көрсету деген тоқтайтын шығар? Бұл әр жерде әр қалай ма? Бұл ақылы қызмет көрсету деген адамдардың, мысалы тұрғындардың өздерінің таңдауына байланысты. Мүмкін біреу ертең бұл қорға сақтандырылмай, сақтандырса да кейбір талаптарды сақтамай, кезекке тұрмай, табан астында бүгін келе салып, табан астында ауруханаға жату, тексерілу, болмаса да тағы да кейбір сервистік қызметтерді таңдайтын болса, бұл ақылы қызметтің түрлері ондай жағдайларда сақтала беретін болады. Түсінікті. Қазір қорға қанша қаражат түсті, оның тұтастығына кім кепіл болады, қайда сақталады?
Осы бірінші маусым айына дейін Қазақстандағы статистикалық көрсеткіштерге егер сүйенсек, 72 миллиард теңгеден астам қорға жарналар түскен. Бұл жұмыс берушілерден, жеке кәсіпкерлерден, тағы басқа көздерден түскен. Соның 8,5 миллиард теңгесі соңғы май айында түскен екен. Бұл деген бұл қорға түсіп атқан жарна төлеушілердің тарапынан жауапкершіліктің күн өткен сайын, ай өткен сайын жоғарылап келе жатқандығын байқатады. Жалпы осы түсімдердің ішіндегі Алматы қаласының бүгінгі үлес салмағы 21,10%-ді құрайды. Алматы қаласындағы тұрғындардың, жұмыс берушілердің де бұл қорға жауапкершілігінің жоғарылығы дер кезінде өздерінің жарнасын тиісті жауапкершілік бойынша аударып атқандығы байқалады. Жалпы бұл қордың болашақта осылай жауапкершілікпен қараған кезде тағы да мынау формальды бүгінгі таңда жұмыспен қамтылған азаматтардың тарапынан да болашақта жарна төлеуге жұмыстары салыватыр шаралар мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан. Болашақта осы шаралардың есебінен бұл қор толыққанды жұмыс жасаған кезде түсетін қаржылар, жарнаның көлемі бұдан да көп болуға тиіс деп күтілуде. Ешқайда кетпейді, ақша тұрады. Жалпы қорға түскен қаржының амандығына ұлттық біздің банк жауап береді. Бүгінгі таңда оларды оперативті басқару, оларды мысалы инвестициялау мәселелері де, оларды тиісті активтерге салу мәселесі ұлттық қордың тарапынан басқарылады. Бұл деген одан түскен табыстар, бұл ұлттық қорға түскен қаржылардың инфляцияның әсерінен күшін жоғалтпауына өзінің әсерін тигізеді. Ал енді ертең толыққанды медициналық сақтандыру енгізілген кезде бұл қаржылар халықтың денсаулығына сол сақтандыру пакетінің аясында жұмсалатын болады. Рахмет. Тілеухан Шілдебеұлы бізге берген уақыт тәмамдалды. Құрметті көрермен, бүгін студияда әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Алматы қаласы бойынша филиал директоры Тілеухан Әбілдаев мырза болды. Аман сау болыңыздар.